талас ауданында заңсыз балғаулаған браконерлер қолға түсті олар балғаулауға аулауға салған уақытта заңсыз әрекетке барған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды ал оқиға орнына жедел шеткен табиғат инспекторлары Toyota RAV4 маркалы автокөлікті тоқтатып тінту жүргізу кезінде көліктің жүк салғышынан 12 балық және балық аулауға тыйым салынған шанышқы құрал анықталды жалпы ауланған балықтың салмағы қырық жеті де килограммды құрады аталған дерекке қатысты тараз қаласының отыз жастағы тұрғыны қазақстан республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 380 жүз бабының үшінші бөлігімен балық және балық ресурстары мен басқа да су жануарларын қорғау қағидаларын бұзу бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылып іс сотқа жолданды